Біздің арнау жұма 8-ші наурыз мереке қарсаңында нәзік жанды қауымның ерге бергісіз қабілетіне талайды тамсандырған қасиетіне тоқталуды жөн көрді. Райгүл Мұрзашева жастайынан кран машинисті болып жұмыс істеп келеді. Ер азаматтардың өзі жүрексіне атқаралатын бұл қызмет түрмен айналысып келе жатқанына 25 жылға жуықтапты. Ол біздің арна тілшісіне бұл салаға қалай келгенін және жұмысының қыр-сырын айтып берді. Райгүл Мұрзашева Алматы көпір құрылымдары зауытының мұнаралы кран айдаушысы. Ол бұл мекемеде табан ауыстырмай қызмет етпелі жатқанына 10 жылдан асқан. Жасы 50-ге келсе де, ол өз жұмысының аса қиындық тудырмайтынын, тіпті үйреншікті дағдыға айналып кеткенін айтады. Күнін ыстығына біз қарамаймыз. Күнін ыстығына қарамастан, ана кабинамыз деген біздікі бәрі темір кабина, содан күн ыстығынан шыжиды ана. Біз отырған кішкентай кабинамыз қатты ысып кетеді. Соғанда күнін ыстығына да, суығына да төтеп беріп жұмыс істеп жатырмыз. Күнделікті кранның жағдайын бақылап, содан соң барып іске кірісу оның жұмысының алғашқы сатысы. Мұнан кейін мекемеге келген вагоннан аса ауыр салмақтағы кірпіш, метал, темір бетон секілді заттарда техниканың көмегімен түсіріп, қажетті жерге жайғастырады. Алайда жұрт мұны нәзік жандылар емес, ерлердің істейтін жұмысы дейді. Мен тұрған бұл кран шамамен 3 қабатты үйдің биіктігімен бірдей. Жан жағыңыз 380 ватты тоқтан құралған нүктелер осы арқылы ауыр жүктерді бір жерден екінші жерге апарып қоюыңыз керек. Сәл қателессеңіз, тоғырғаны былай тұрсын, ауыр заттар кез келген жерге құлап, оқыс оқиға болуы мүмкін. Тіпті ойлаудың өзі қорқынышты. Бұл тығырықтан шығаратын бір амал болса, ол осы істің кәсіби маманы бола білу дейді тәжірибелі кран машинисі. Сол кезде ғана темір көлікте отырып атқарған ісіңіз он шақты адам істейтін тірлікті бір мезетте аяқтап тастайды. Кран машинисіне қойылатын басты талап көздің жақсы көруі мен құлақтың жақсы естуі дейді Райгүл. Сонымен қатар қан қысымы қалыпты болмаса да кран айдауға рұқсат етілмейді екен. Машинист краны болудың талабына денсаулық керек біріншіден. Давление деген ондайды білмеу керек біз, ондай жоқ. Космонавтыкінде болу керек давлениеміз. Бізде күнде сол сағат 7:30-дан келіп, рапортичка алғаннан кейін біз деген медкомиссиядан өтеміз. Айтуынша қызмет жолында аса бір қауіпті оқиғалар болмаған, алайда төменде жұмыс істеп жатқан қызметкерлердің үстінен жүк алып өтуге болмайды. Сондай ақ зауыт ішінде арнайы жабдықтар бар. Сол құрылғыларда соғып алмауы керек. Бұл асқан жауапкершілікті талап етеді. Кейіпкеріміздің пікірінше, мұндағы атқарылатын шаруа ердікі немесе әйелдікі деп бөлінбейді. Бірақ кім болса да ерлік керек. Ұлағат Арғын, Сағынтай Нұрғали, Алматы телеарнасы.